Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен еттен жасалатын пирог дайындайтын боламыз. Бұл пирог өте жұмсақ, өте нәзік болып шығады. Барлығыңыз дайындап көруіңізге кеңес беремін. Бізге ең алдымен айран қажет болады, сары май қажет болады, ұн, жұмыртқа, ет, пияз және картоп қажет болады. Ең алдымен айранымызға соданы қосып, жақсылап араластырамыз. Жақсылап араластырған соң айран екі есе массаға үлкейіп, көбіршіктер пайда болғанға дейін араластырамыз. Содан кейін ыдысымызға айранды, жұмыртқаны және сары майды қосып араластырамыз. Онды салмастан бұрын шым-шым тұз салуды ұмытып кетпеңіз. Содан кейін біртіндеп аздан онды қоса отырып, жұмсақ қамыр илейміз. Қамыр осындай қолға жабысқақ, бірақ қатты емес, осындай жұмсақ болып шығу керек. Содан кейін салафанға орап, осылай тоңазытқышқа 10-15 минутқа ала тұрамыз. Келесі пияз бен картопты өте ұсақтап турап аламыз. Содан кейін тұзын және бұрышын дәміне қарай қосып аламыз. Және соңынан осылай аздап қана су қосып жіберуіңізге болады. Келесі кезекте қамырымызды тоңазытқыштан алып, екі бөлікке бөлеміз. Бір бөлігі кішірек болу керек. Содан кейін ең бірінші үлкен бөлігін жаюға кірісеміз. Содан кейін үлкен бөлігін формамызға қойып, үстіне етті жақсылап біркелкі етіп орналастырып аламыз. Содан соң кіші бөлігін жаюға кірісеміз. Жайып болған соң осылай бетіне жауып, шет-шетін жақсылап жауып шығу керек болады. Келесі кезекте бетіне жұмыртқа жағып, духовкаға 180 градусқа 50-60 минут шамасында пісіріп аламыз. Міне біздің еттен жасалған пирог дайын болды. Өте тойымды және өте нәзік болып шығады. Дайындап көріңіздер.